Күн дауамында дауам етіп отырған ана тілі телемарафонына қазақстанлы меймандар да өздерінің қатынасу тілегін білдірген. Демек, біз Қазақстан Республикасының Тараз қаласында жасайтұғын шайыр апамыз Ботагөз Ізбасарова менен байланысамыз. Ассалаум алейкум, Ботагөз апа. Саламатсыздар ма, құрметті жерлестерім, құрметті Қарақалпақ елі. Бүгін міне сіздермен көгілдір экран алдында жүздесіп отырғаныма өте қуаныштымын. Киелі әулие ата топырағынан бәріңізге жалынды сәлем. Осы сұхбаттасуға, сәубеттесуге көңіл білдіргендеріңіз үшін шын жүрегімнен ризашылығымды айтамын. Сәубеттесуді үш шумақ өлеңіммен бастағым келіп отыр. Жібектей ескен аңсап самалыңды, құштарым ауып іздеп бала күнді, киелі топырағыңа тигізіп табанымды, сені сағынып келемін туған жер. Ақ мамық бұлттарыңа жастанып басымды, сайдағы қақ суыңа шайғалы шашымды, жүгірден бүгілген дәмді асыңды, сағынып келемін саған туған жер. Мақпал түндеріңе ай кербез иіліп, таңғы жұпарыңды жұтайын сіміріп, сенде қаным тамды кіндігім қиылып, сағынып келемін саған туған жер. Сөз қадырын білетұғын зергер сыпатында, поэзияның бағынан гүл терген бағман сыпатында, сіз ана тіліне қандай тариф берген болар едіңіз, Ботагөз апа? Адам баласының ең бағалы құндылығы ол ана тілі. Ана тілі ол ұлттың жаны, ол ұлттың қазынасы. Адам баласы шыр етіп өмірге келгеннен кейін анасының әппақ сүтімен бойына дартады, бойына қалыптастырады. Туған тіліңді қорғау ол туған отаныңды қорғаудан да маңыздырақ. Салт дәстүр, әдет ғұрып осының бәрі ана тілмен байланысып жатыр. Осы салт дәстүр, әдет ғұрыптың бәрі ана тіл арқылы бойға сіңіреді. Менің ойымша солай. Ботагөз апа, біздердің естуімізше сіз Мойнақта туылып өскенсіз. Осы орнына бір балалығыңызды естеткім келіп тұрыпты. Қарақалпақ тіліндегі қандай сөздер бір сізге қадірлі болып қалған? Иә, туылған жерім Мойнақ ауданы, Үшсай ауылы. Сол жерде біздің бүкіл балалық шағымыз, жастық шағымыз өтті. Біз үшін ең бақытты, ең киелі, ұлы дала, ол туған жеріміз. Біздің өміріміздегі ең бір тәтті, ең бір шаттыққа толы балалықтың бал күнін төсінде құшағында өткізген кіндік қанның тамған жері. Сол үшін де біз үшін өте қадірлі, өте құрметті. Қандай ақын болмасын, қандай адамзат болмасын, туған жерін көкке көтереді, туған жерін жырға қосады. Ең бір қадірлі сөздерге мен ғұлығылық сөзін қосқым келеді. Өйткені табанымызға жағып алып, бала күнімізде жарыса жүгіретіміз. Одан кейін әрине ауа, яхшы деген сөздер ол біздің қанымызға сіңіп кеткен. Гүлдір мама сөзі бар. Ол гүлдір мама сөзін мен өзімнің өлеңіме де жырыма да қосқанмын. Қой бағып кететіне қойым бала, жаңбырдан соң жусаны аңқып дала, жыңғылдың тасасына тығыламыз, аспаннан жарқылдаса гүлдір мама.
Сіздің бір қосығыңыз бар екен, оқып қалдым. Ол қосықтың қатарларында қарақалпақ тілінде жаңылайтұғын бір сөздерді жұда әжайып шырайлы етіп келтіріп өткенсіз. Егер ымқаны болса, осы қосығыңызды бір және бір мәрте оқып берсеңіз тамаша көйлерге. Бұл өлең туған еліме деп аталады. Әрине, сағыныштан туған өлең. Өлеңнің өзі де сағыныштан жазылады. Ата ана бауырларыңды сағынған кезде әрине туған жерің еріксіз есіңе түседі. Туған жеріңді сағынғанда ата ана бауырларың есіңе түседі. Осындай сәттерде қолыма қалам алып туған жеріме деген ыстық ықыласымды, ыстық сағынышымды, оған деген құрметімді білдіріп жазған өлеңім. Жүрегінің дәмі қалды таңдайда. О, туған жер, кеттік сенен шалғайға. Жүгерінің күртігіне тойдырған ақ көңілді қарекеңдей ел бар ма? Кешір алсаң, кеш ұлың мен қызыңды, ата мекен бұйыртыпты тұзымды, өртесіңде шалғайықпын еркелеп, аңсап сені, көңіл шіркін бұзылды. Ауа дедім, алғаш тілім шыққанда, туған жердің таң самалын жұтқанда, яхшы дедім, балалығым пәктігім, туған елдің ана тілін ұққанда. Түсіме ылғи, көп кіресің бұл күнде, ұмытуым айтшы, сені мүмкін бе? Көште қалған есімді сағынып, о, туған жер, аңсап бізді жүрсің бе? Саған ғана толып көңіл ән жырдан, сен дегенде жан дүнием жаңғырған, о, туған жер, көште қалған жұртыма, жүрегімнің бір пәршесін қалдырған. Құшағыңнан ұзап бара жатқанда, бәрі куа, тауларыңда, тастарда, жөргегімді басып тұрып бауырыңа, егілдің-ау бұлт төндіріп аспанға. Тілекші бол шетке кеткен балаңа, сен алысаң, менің бағым жанама, әлі талай немеремді арқалап, бір аунатам өзім туған далама. Бүгін 1 декабр. Қарақалпақ тіліне мемлекеттік тіл билігі берілген сәне. Бүгін үлкен байрам Қарақалпақстанда. Міне, соның ішінде сіздің туған жерге сағынышыңыз, халқымызға болған құлқылауыңыз болса, мархамат. Туған жердің қуанышымен бөлісу біз үшін үлкен мәртебе. Алыстағы Қарақалпақ елінен атамекенге қоныс аударған барлық қазақ бауырларының атынан 1 декабр Қарақалпақ тіліне мемлекеттік тіл билігі берілген күніменен шын жүрегімізден құттықтаймыз. Арамыз қаншалықты алыс болса да, жүрегіміздің төрінде орны бар қасиетті өлке ол кіндік қанның тамған жері. Бәрі де сенің арқаң, туған далам. Қаныма сіңіп кеткен тұзым, ауам, мен сенде туғаныма өкінбеймін. Құшағың кең, пейілің тарылмаған. Кең далаңда тербеттің алтын бесік. Өте алмадым үлкеннің алдын кесіп. Өзің берген тәрбиең туған далам. Қонақ келсе айқара аштым есік. Сипаған маңдайымнан самал желің, нұр сәулеңнен дарыды санам менің, жүрегіме жер болып жайғастың да, көмейіңнен ән болып төгілемін. Бәйгеге намыс шіркін ұмтылады, жүректе өзің құйған жыр тұнады, киелі сақынаға шақырғанда бірінші туған жерім айтылады. Жырыммен аялайын асыл өлкем, жәннат жер жоқ жаныма сенен бөтен, топырағыңнан айналдым туған жерім, басым жерге тигенше сүйіп өтем, сүйіп өтем. Ботагөз апа, уақытыңызды бөліп бізбенен сәубетлескеніңіз үшін, жақсы тілектеріңіз үшін әлбетте халқымыздың атынан мінеттаршылық білдіреміз, жақсы күндерде көріскейміз деп қаламыз. Саламат болыңыз.